балаға мына менде Назарбаев мырзаның беті бел қараса, оған тағы да қандай әрекет жасауға болады? Енді бұны қазір қара, біз осы туралы қазір халыққа осыны түсіндіру қиын да. Өйткені біз осы ұғымдықтан жоғалып кеткенбіз да. Бұны қазір менің айтқан сөзім мына философтарда, ақындарда, мына ғалымдарда ешқайсысы түсіне алмайды. Себебі неге? Біз мына масхаб деген қазаққа қасірет болып келді, ол не істеді? Ұрық деген жанды жан деді. Міне, ұрық деген жан деді. Сөйтті жын дегендің, жындық дегенді адамзаттан бөлек қып шығарып тастады. Сондықтан біз ана өз тану ғылымы дейді ғой, адам өзін тану, яғни мәнділікті біз жоғалтып алдық. Қазақ халқын жоғалтуға масхаб үлкен көмектесті мінекей. Осыған қазір мен тек намаз оқысаң болды, сен болды осындай, сен енді қазір енді осы жынды болмайсың. Иә, жынды болмайсың, сен бір жәннатқа кіріп кез, енді қазір осы кезде бұның бәрі осы уақытқа дейін қазір біздің сол елбасымыз жын болып келді. Жын болып келді, енді оны жын мен жанды ажыратты. Жанды көбейте алмады. Сол енді Құдай сол жанға қуат беріп қайттан беретін болса, бұл жерде жанға байланысты. Жанға қуат беретін болса, иман жазған жанға жазылады. Бұл жерде иман жазылғаннан кейін, иман жазылғаннан кейін біздің ана елбасымызда ұят деген пайда болады. Көрдің бе? Ол өзіне өзі есеп бере бастайды. Мен осы уақытқа дейін өмір сүріп, елді басқарып, мен не істедім дегенде, ол ана иман деген айна ғой. Халықтың мына жалаңаш азып тозып баратқанын ол жүрегімен ұғынатын дәрежеде болады. Көреді. Ленин айтқан сияқты, что мы натворили. Иә, мен өлер кезде айттым ғой бәрі, мен не бүлдірдік деп. Сондай өз мен не бүлдірдім деген сондай деп, енді соған оның ерік күші жетсе, ол мына қайттан заңдарды ол бейімдей алады. Дүңк өткізбейді. Халықты қайтадан мына болысына арамдықтан қалай құтылу керек, қандай заң керек, өте ол жағынан саят өте мына оның бір жағынан құлығынан өте биік кісі ғой енді ел басқаруға. Осыны бейімдеп алады. Сосын осы ел биліктегі соған мысалы осы істі кім атқарылады дегенді сол елдің биліктің басына қоюға мүмкіндігі бар да, ол таниды ғой. Кімнің осыған жақындығы бар, кім атқарылады, кім тек қана әл ауқаттың соңында кеткен, ол енді мәңгіт. Оған тек қана айтқанмен жүреді. А кім осы иманды арқылы осы халыққа әсер береді дегенді сол сияқты мына біздің мына философия бүкіл қоғамды өзгертуді ғылым өзгертуге де міндетті ел біліктің ықпалы керек. Әйтпесе қазір олардың бәрі дүниесі бар, болтылаған бәрі бір институттың басшылары, олар қазір істеткізбейді. Халықты өзінің ата дәстүрін меңгертуге солар қарсы болады. Енді отырған Нұр Отаншыл, мына отырған парламентте отырғандар, олардың көбісінде осыны көбісінде мен жалпы 90% ұят деген жоқ. Ана отырған мысалы ең ішінде ұятсы Бекболат болса, Бекболаттың өзінде ұят кем. Кем себебі ол жалаңбас жүреді. Ол қазақтың ата дәстүрін, ата жолы туралы бірде бір өз әңгіме айтқан жоқ. Яғни оның ары кем деген сөз ғой. Өзінің ата дәстүрінің әруағын туралы ол әлі бірде бір әңгіме айтып, я болмаса соған көмек берген адам, онда ар ұят деген ұждан деген ол жоқ деген сөз. Сондықтан бұлардың бәрін жеңу үшін, бұлардың бәрін орнына қою үшін қазір біз қазақ халқы өте бір қиындыққа түстік. Бір рухани эволюция керек. Бұның бәрін біз қазір бір күнде өзгертеміз деген, бұны басқаратын, бұны алып шығатын адам жоқ. Өйткені ол адам алып шығатын бір адам болғанын, оны атқарушы жоқ. Өйткені қазір атқарушы қазір Сапарбаевтың өзі кешеге дейін ақ жаулықпен соғысып келді. Ең үлкені осы рухани, осы мынандай әлеуметтілігі бар, осы иманды деген Сапарбаевтың өзі әттең өкінішке орай қазір мектепте орамал тартатын болды деп анау сөйтіп отырмын. Енді ол иман жоғалтып жүрген арын сатып жіберді деген сөз ғой. Сол сияқты мына қазіргі отырған Көшербаев ең мынау осы ар иманы бар, бірақ оның өзінде Көшербаевте ар жоқ. Ар жоқ Көшерде. Құрбыларда халқын қазір қарап отырсаң, анау Гүлмира халықтың әуелен билердің өзінің аты анау өз жақыны ғой енді. Алтта ол да жақсы келді, та ескерткішті қойды әйтеуір. Жанқожа батырға. Қызылорданың ішінде болды. Қызылорда халқын әлеуметтігін ең төменге түсіріп жіберді Көшербаев. Әлеуметтік жоқ мінекей. Енді осылар Көшербаев сияқты, Сапарбаев сияқты, анау отырған жаңа Құлмұхамбет сияқтылардың бәрі сол латын тілінің таңбасына ауысуды қоштап жатқандар осылар. Біз ділді өзгертеміз деп, біз үш тілділікті қоштап жатқандар, бұлардың бәрі өздерінің арын сатып жібергендер ғой. Енді бұдан олар өзінен қайттан тұрып, олар ойламайды. Олар ойламайды. Олар біз бәрін керемет, біз бәрінен ақылдымыз, біз имандымыз дейді. Иман жоқ. Иман болса, енді қазір халыққа иман кіре бастайды. Иманды кіре бастайды, латын таңбасы десе жұртта қорқыныш кіре бастайды. Көрдің бе? Ана шынында иманы бар адам, ана латын таңбасы десе, ол қабылдамайды жүрегі.
Иман деген өзің қазақтың өзінің болмысына тән ол, өзі құпия жанда тұрған білімі ғой. Ол жананан қабылдамайды, өйткені ол жанға қажет жоқ. Өйткені онан үннің төмендейтін, соқырлықтың артатын, жындалған жалғанатын ол сенің жаның түсініп тұрады да, ана болмайды деп. Осындай жағдайда қазір міне бізге қандай жағдайда болсын, қалай да енді мүмкіндік берген дұрыс та, Алла Тағаладан біз сұрап атамыз қазір. Сол Нұрсұлтанға Алла Тағала мүмкіндік беріп, өзінің ең болмаса 15-20% болса қатесін үзіп, ел басына бір иманды басын сайлауына жол ашса екен деп та. Міне жол ашса екен деп. Жауып тұр ғой бәрін. Қазір жауып тұрған осы, сол ол жалғыз Назарбаев, сол Назарбаев бұл қолда өз байланып тұр ғой. Бүкіл байларға, жұрттың бәрін ақша алған деген соларға байланып тұр, олар бүкіл тұрған. Осы біздің миллионерлеріміз арсыз. Арсыз. Бұлардың бәрі миллионерлерім алсыз. Өзінің бір қатынына, арсыз қатынына әлі келмей жүрген бізді бейді. Әрине ол енді ақша тапқаннан сен осы жерден өмір сүрген сен өз жерде қалатын болды. Сол жердің, сол халықтың әлеуметтің артуға, сол халқына қызмет істемеген жоқ, оны апарып шетелге тыға берген адам бұнда қандай ер болады? Ақшасын дайындап қой, кішкентай болса мен шетелге қашып кетемін сол жақта. Бәрі дайын отыр. Одан не болады? Енді қазір естіп отырмын, шығатып жатыр өздерін. Енді қазір халықтың да өзі, халықтың қазір 70-80% біз халық арсызбыз. Өйткені біз қазір осы әл ауқатымызды қалайда жақсартуымыз керек, біз сонымен бақытты боламыз. Біз көбірек той, мен неге қанағаттан қалуым керек? Мен де той жасауым керек. Мен де міне осындай жағдайға түсіп, біз ал енді деген Тоқаев мырза келді. Енді екі президент бола берсін жарайды. Тоқаев мырза келді, енді оның президент аты бар ғой. Енді олар деген билік, қазіргі билік халықтың сенімін жоғалтты. Енді халықтың сенімін бері қарату үшін өзіне қарап, оларға не істеу керек? Тоқаев мырзаға не істеу керек? Бұл мен қазіргі Тоқаевтың қазіргі саясаты ол әшейін жасандылық. Бұл кәлін айтқанда сол Назарбаев ізін жалғастыру. Яғни Абай атамыз айтқан жынды деген жаңашыл болады дегенде. Олар өздері жаңалық ашып жатыр да. Сенім деген топ құрды, халық арасына неғып көрді, халық арасын сайлады, оны ауыстырып жатамыз, халық мұрдын жалғайын, біз халыққа есеп беріп отырып соны жағынамыз деп. Бұның бәрі әшейін жалған. Өйткені Құдайға жақпаған нәрсе ешқашанда ол Құдайдың қалауын ілінбеген, ол өзінің мәнін білмейді, ол жұмыс істемейді, оның арты ертең мына 42 айына дейін бұның бәрі әшейін бос нәрсе болады. Қаншама жақсылық деген жасамен оның бір ақ нәрсе бар бір жерде. Бұл жерде сенім емес, сенім қазір сенімді қазақ үйрету керек жоқ, бәрі сенеді. Анау жалаң бұт жүргендерді қарасаң, Құдайға сенесің бе? Сенем дейді, өзіңе шариғат үйретіп жібереді. Анау отырған қазіргі бастан анау тілі ұзын мынау көгілді терезені сайрап жүр ғой. Жаңа аман тасыған такеше ғана пен осылардың бәрін қарасаң ол керемет, бәрі ақылды ғой, сенімді. Сен қазір мына жастарға баршы алды, оларға сенім жоқ деп қалай айтасың? Олар қазір өлуге дайын, біз жәннаттық боламыз дейді. Осының бәрі мынау сириядағы соғыс неден пайда болып отыр? Сенімнен пайда болып отыр ғой. Олар не Құдайға сенбегендіктен соғысып жатыр ма? Олар қайта сол Аллаға сенгендіктен соғысып жатыр ғой бір бірімен. Біз Аллаға жақын боламыз деп. Сондықтан қазір қарап отырсаң, кез келген орыс тоқтатып айтшы сен өзіңе, ол Христос воскрес деп сен маған, ол осында рухани құндылықтың бірі, бірақ өзі ішкені арақ темекісін бұрқыратып саған айтты. Бұның бәрі сенімге жатады. Қазір сен біз 72 емес, біз 7000-ға түрлі сенімді ойлап тапқан шығармыз енді. Бірақ бұл жердегі қазіргі адамдыққа лайық, адамзатқа ортақ иман деген, иманда дін болмайды. Мінекей, иманда дін жоқ. Дін болмайды ешқандай да. Иман деген адамдық бол. Онда сен намаз оқыдың, сен исламда болдың, сен христианда болдың, сен буддистсің деген жоқ. Иманда не қағида бар? Иманда онда сүйіспеншілік деген бар. Яғни Абай атамыздың арғында үш сүйісіз, сенің ана төрт нәрсең түк те талмайды. Сен қажылығың да, намазың да бәрін. Ол неге? Сен бірінші Аллан сүй деген. Сен Аллан сүй деген, ол маң масқапша тек анау бір ғайыптағы тұрған бір адам сияқты бейнелі ба, оны сүй емес. Алла деген ұғымды бір тақырып қылу керек. Алла деген әлем. Мінекей, барлық кеңістік осы сосын енді осы бізге беріп қойғандасың бәрі анау мал хайуан мынау тұрған біздің осы пайдаланып жатқан сенің мынау отырып жатқан мынау тұрған мынау тұрған видео камераң бар ғой енді тұрған осылардың бәрі Алланың мүлкі. Өйткені бұдан жерден өніп отыр ғой. Сондықтан сен бұны Алланы сүйсең, сен бұларды да сен өзің ысырап қылмай соған деген астындағы көліңе деген сен өзіңіз сүйіспеншілік қатынас болу керек. Хол Алланың мүлкі.
Қазақта бар ғой, мал теппе дейді. Мал неге теппе дейді? Ол Алланың жаратып қойған мүлкі ғой саған қызметке. Сонда мал теппе, жерге түкірме дейді. Неге жерге түкірме? Ол Алланың мүлкі ғой. Суды былғама дейді, суға дәрет сындырма дейді. Осыларында қазақта тұр ғой біздің шариғат. Алланы сүю деген ол жаратылысты бәрін сүй, адамзатты сүю мінекей. Мінекей Абай атамыз айтты ғой. Сен бірінші ол Алланы сүй дейді. Оның хикметі, сен мынау аруағың деген ол шерік-серік деп өз, сен оған жын дегеннің өзі сенің ағайының. Ол сенің бұрынғы болған осы адамзат екен. Сен оған да оны боқтауға болмайды жын екен деп. Қайта оны сол сынамыздан құтқару керек. Мінекей. Міне осындай біздің ата дәстүр күні. Жұрында аруақты заманауи тілмен айтқанда ол Алланың бір компоненті ғой. Біз ғой өзіміз. Біздің бөлшегіміз ғой. Біз болса ана адамнан тараған сол қаншама адамзат тарады мейлі сонан жын да сонан шығып жатыр бізден. Ертең біз де аруақ боламыз немесе жынға айналамыз, қара жынға айналамыз. Екінің бірі. Е аруақ боламыз, е жын боламыз. А ол жынның өзі ертең сен ана жандықтың бір сен қара аруаққа айналасың. Сондықтан бұның бәрін ол туысқандық осыны сақтауымыз керек бір, сонан кейін адамзаттың бәрін сүйін бауырым дейді. Бұл осы иманнан. Міне иман деген осы. Адамзаттың не? Қытайдың өзін, Қытайдан не бір құндылықтар бар ғой. Оның еңбекқорлығы, оның бізге қазір қаншама өнім береді. Қытайды біз Қытайды қалай сүйеміз? Қытай рухани жануарлар. Иә, жануар тұр. Сондықтан бірақ Қытайды қалай сүй? Қытайды мына хайуандық тұрғыда сен оны дейін, сен хайуанды қалай сыйласаң, сен азар бермеуің керек хайуан, сен хайуан тәрбиелеуің керек қой. Мысалы сен итті, сен уақытылы тамағын беруің керек, сен оны үйретуің керек, ол кімге үрді де сен үйретуің керек. Анау жақсы адам, анау жаман, мынаған үр деп. Сол сияқты Қытайды біз адам тұрғысындай тәрбиелеуіміз керек. Сол үшін біз Қытайда отырған қазақ бауырларымыз бар, біз Қытайға адамдықты үйретуіміз керек. Олар өздерін бір-бірімен соғысу керек. Сөйтіп, мына олар адамдық жолында біз қазаққа ұқсаймыз деп, олар Қытай бізге қарап бейімделу керек. Орысты да біз сондаймыз. Өйткені қазақты Алла Тағала осындай қылып бізге мына жерді берген кеңістікті, біз жерімізге байланысты біздің ойлау жүйемізде ұзын, сөзімізде ұзын, біздің салмақты, біздің қазіргі жағдайда біз қазақ емеспіз. Өйткені біздің бәрі қазақ жерден, біз тек осы жерде тұтынушымыз біз. Біз негіз қазағымыз, қазақ болсақ, қазақшылықтан біз кеттік. Жүрген түрі қазақ, сөйлейді қазақ, бірақ қазақшылықтан кеттік. Қазақ емес біз. Біз қазақ болсақ, біз ариятты боламыз. Бір, біз мына бұрынғы әуелі әмбелер атаналарымыздың тұқындай біз махаббатты боламыз. Мына қонағының өзін, ол өзінің баласын өлтіріп келсе де, төріне қонақтың деп шықса, оның үйінде өлтірмеген қазақпыз. Мінекей. Оны анау жаққа шығарып бар, сосын барып кегін алған. Ешқашанда қонағын Құдайдан сұраған. Біз қазір жерімізді, елімізді, біз ең Алланы ең сүйуші халық қазақ халқы болған. Алланы ең жоғарғы дәрежеде сүйе білген құдайшыл халық қазақ халқы болған. Бұл бұрын қазақ. А біз қазір соны жоғалып қалдық. Сондықтан қазір жағдайда бұндай Алла сапарған кезінде бәрі айналып келгенде Құдайсыз біз ештеңе бітіре алмаймыз. Мейлі қазір мүйкі басқа ел басшы сайлайық мейлі. Мейлі біз басқашы заңдарды өзгертейік мүйкім. Біз мүйлі қандай амал қылсақ та, біз Құдайсыз ештеме іште айылмаймыз. Сондықтан істеу керек, қазір сол Құдай арқылы амал қылуды біз әлеуметтік топты қалыптастырдық. Біз осы үлгіні көбейтуіміз керек. Осы үлгіні жарнамалауымыз керек. Сол халықтың арасында ерікті түрде біз қайықта бұрынғы қазақтың, қазақ қандай болады дегенше, бүгінгі қазақтың ұқсасы мінекей мына біздеріміз дегенді біз таратуымыз керек қазір жағдайда. Яғни ол адамдықтың үлгісі ғой. Енді осы үлгіні білетін болса, осы Тоқаев та мына аман есен әйтеуір өзің дейтін келсең, ертең Назарбаев та ана отырған үлкендерде айналып келгенде сол ең болса біздерді зерттесе екен дейміз да. Мінекей біздерде осы адамдық бар екен, келіп арамызға кіріп осыны зерттесе екен, біздерге ең болмаса осыны бізді айтуға мына көгілдір терезеден бізге мүмкіндік берсе екен. Ең болмаса біз қаражат сұрап жатқан жоқпыз. Біздерге қазір мына ертең Абылай хан атаның басын көтереміз, осы сол онан кейін Шыңғыс хан анау тұрған Шыңғыс хан бабамызға дейін Шыңғыс ханымыз қазір Отырар кітапханасын күзетіп жүр. Сол Отырар кітапханасын ашуға дейінгі арадан біз тарихымызды түзеуге бізге мүмкіндік беру керек та, бізге тыйым салмау керек. Өйткені ол қазір неден тыйым салады? Біз қазір соған мамандарды дайын тыйым салу оп-оңай жол.
Жоқ, оңай қазір біз оларға. Біз қазір сол мына ел биліктің, біздің білімді қауымның құдалауынан, біздің өзіміздің қазақтағы өзің қарапайым халықтың құдалауына түсіп отырмыз біз қазір. Осы әлеумет топ көбейте алмай отырмыз. Бізге мұғалім келсе, біз соны адамдық үйретейік десек, оған айтады, мен бұны істей алмаймын дейді. Себебі неге? Өйткені мектепте маған орамал тартуға тыйым салады дейді. Ең болса қызметкеріміз бар арамызда. Ол айтады, мен дейді, бас киім киіп жүре алмаймын дейді. Неге? Бізде қызметте тыйым салған дейді. Бұны кім істеп отыр? Осыны біздің қазір елбасы істеп отыр. Осыны біздің қолға алғаннан біздің ана білімді қауым, біз халықтың өзі соны қалайды. Біз қазір осы киім киіп адамдықпен жүрудің өзі халықтың мүмкін емес. Өмір сүру қазір біз шәкірттеріміз жетілдіреміз. Ол себебі неден болады? Базарға бар, қай жерге барсаң тұрнағы сояудай жалаң бас, қолтығынан исі бұрқырап саған тамақ сатып тұр. Амал жоқ аласың. Енді он алатын бәрібір де өз үйінде қолына білезік тыққан таза әйелі бар ма? Сол қалпымен әкеледі, сол ауруды қоса біз тамақ жеп отырмыз. Қай жерге барсаң да қазір мүмкін емес. Тамақ дұрыс, халал тамақ барлық жерде хайуандық деңгейде. Хайуандық деңгейде. Яғни жындылық түрде жүрсен қабылдайды қол. Қабылдайды. Ал болмаса хайуандық еш жерден тамақ іше алмайсың, еш жерден мүмкін емес бару, мүмкін емес. Ең болмаса қазір оғанда кеше мен мына құжат алайын деп, болса да енді осындай неғылды бір көлік болса, өзім болса да арасында отырайын, мен енді әуелемелерім басын қазір көтеріміз керек қосан деген. Сөйтейін деп мен мына енді жүргізуші куәлігін ауыстырайын деп барсам, маған отырған қыз айтады. Сізге дейді, мынау неңіз дұрысын бас киім шешіңіз дейді. Мен айналайын, мен бас киім шешпейтін адаммын. Тек моншадағы болмаса, қалған осы бас киіммен ұйықтайын десем. Қазір дейді, министерстводан дейді, мен сізге түсіремін дейді қан суретіңізді. Министерстводан қайтарып жіберді, сіз уақытыңыз. Қайтарып. Уақытыңыз кетеді дейді да. Сіз қайттыңыз дейді. Дұрыс айтып отырсыз, ол заң бойынша дейді. Енді ана қызға қарадым, ол да отырған шайтан тұрмақ сояудай қалған. Сосын амал жоқ, жарайды дедім ішімнен. Сосын айттым, сол министрге бос қоғам сол басқарып отқан қолдан лағнет айттым да. Мінекей мен. Мен бас киім шештім, бірақ осының лағнеті сендерге болсын осындай деген. Амал жоқ, бас киімсіз өмірімде бірінші әттең басқа жағдай болып түптен болса тұрып кетер едім, ал керек жоқ құжат деп. Керек жоқ, мен осыны алмай ақ қояйын деп. Бірақ оны істейін десем, мен қазір қалайда осы істі алға жүргізуім керек. Мінекей. Амал жоқ, келісімге тура келіп келісуге. Міне бұны кім істі жасап отыр? Бұны Назарбаев жасап кеткен жоқ. Бұны Тоқаевқа жасатып отқан жоқ. Бұл жындық деңгейге жүйеге жалғанып алған, бұл қазір үлкен механизм, бұл жұмыс істеп тұр. Біз әбілістің айтқанын істемесек, осын қорқыныш кіреді. Дереу әбіліс келіп жүрегіне қорқыныш салып жібереді. Анан істеп жібереді. Сондықтан қазіргі бұны бұзатын тек қана не, бұл Құдайдың үкімі ғана. Бұл Құдайдың үкімі қандай болып шығады? Қазір енді мына ауру көбейеді. Ыстықтықтар қазір ішке еніп жатыр. Кеше аптап ыстық болды ғой. Жұрт сонда да киінген жоқ, жалаңбас жүрді. Ыстықтық ішке енді. Ертең ол ыстықтық бірден қалтырауық, яғни безгек ауруына ұқсайды. Халықтың арасында ертең күн салқындап киіне бастайды ғой. Безгек сияқты қалтырақ ауру көбейеді. Бір. Сосын ендігі көктем қарай жұрт құрттай бастайды. Бастар ірей бастайды. Сонымен бірге кеше қаншама жастарға дейін қаншама адамдар қайтыс болып кетті. Оны ешқандай ақпарат жүйе беріп жатқан жоқ. Қай ауылға барсаң да өлік шықты. Қай жерге барсаң да өлісті. Солардың бәрі қыршыннан қиылып жатыр мінекей. Осыдан кейін тағы түрлі аурулар, індеттер пайда болады мінекей. Бұлардың бәрін енді не істейді? Мына әсіресе қазір жүрек ауыл көбейіп кетті. Бәрі мына жүрек ауыстырамыз деп кезекке тұрып жатыр. Осылардың бәрін Алла Тағаланың оның шипасында түсіріп қойған, соны бізге алыңдар, соны халыққа таратыңдар. Әркім өзін өзін емдесін деп жатыр, бірақ осыған енді біз бұны халыққа таратуға мүмкіндігіміз тек осы, мына сенің ғана осы түсіріп жатқаның бар, мен мына өзімше бөлек шығарып жатқанымыз бар, біздің ғана тек мына WhatsApp жүйесін таратуым. Басқа жағдайда біздің қолымыз байлаулы. Біз құтылам деген, құтылам, осынан құтылуға тырысқан адамдарды құтқаруға, соған үйретуге біздің мүмкіндігіміз жоғалып жатыр. Бұндай жағдайда егер де қазір бұдан дұрыс шешім шығармаса, Тоқай осындай жұртты осындай бір сенім бөйтем, сендерді бөйтем деп алдай беретін болса, мына бәрібір бұл үлкен төңкеріс болады. Ол өз-өзін алдап жүр. Өз-өзін алдап жүр. Мына армяндар нанды кесіп алады да, анау басына кішкентай май құйып қояды. Қойып қойды, ұзын қып кесет. Сосын мына басынан бастап жейді, тәбетін ашады. Ана қалайда мен ана майды жейім деген сияқты. Қазір елбектің несі де осындай. Кішкентай нәрсені көрсетіп қойды, жылт еткізіп. Көрдің бе халыққа? Біз сендер жасап отырмыз дейді да, сосын өздері мына жағында нанды күйсеп,
тығып атыр. Осы политика есть искусство возможностей дейді. Бұны ол деген қалай? Заң қабылдайды. Егер де деген мына халық соны демесе, соны қабылда жүрсе, ол өздерінің жаңағы жоспарларын жүзеге асырады. Бәріне айналып келгенде өзіміз халық кінәлі. Енді бұндай болмайды. Енді болмайтын себебі бұл жерде біз екі түрлі жағдайды биік тауыстыратын жағдай келдік. Бірі, мына халықты осылай қыса бергеннен кейін халықта қазір ақыл жоқ. Халық қазір ойлайтыны, бұның бәрін себепші ана Назарбаев жеп құртып кетті. Тоқаев алып та оны тығып атыр, ана билікке жүрттің оның үстіне бізді оны ашындыра береді, көріңдер ме деп. Ана соның сондар, егер де сендер оны мұнайды, ана ақшыларын болында сендер бақыт өмірсің. Қалып бақытын билікті төңкеріп ауыстырудан іздейді, қан төгіспен ауыстырады. Осында келеді. Біз міне бірінші болды. Екінші, Құдайдың ықпалы мен рухани төңкеріс болады. Мына билікті ол қалай болады? Биліктер қазір бірін-бірін жеп атыр. Бұл енді әрі қарай бұл ішке өткен құрт қой. Осы кете береді, кете береді, бәрі айналып келгенде осы биліктің ауысуына үлкен бір рухани төңкеріс болады. Ол енді бірақ қан төгіс болмағанмен де қазір сонда халықтың наразылығы менен халықтың қарсылығы бәрі төңкеріс болады. Билік ауысады. Бұдан қашып құтылу енді мүмкін емес. Бұдан мейлі қазір халыққа тегін ақша таратып берсең де бәрі билік ауысады. Мінекей осыны ескеру керек. Және сосын енді анау билікке келіп мен қарт қылам деген адамды оны тағы да қырғыздың несін жаңын оны тағы да ауыстырып отырады. Қашан халық барып сосын енді мынандай болады, халық ертең өкінетін болады. Мінекей халық осында еді, біз қазақ халқы ақымақ болып біз деп тұр да. Өйткені бәрі Құдай бізге Құдай патшалығында өмір сүруге жазған, біз қалемге осы ата жолын үлгісі болу керек. Әруақтар қазір соғысып жатыр, халықты қазір ел билік осындай бір біріне қарсылықпен бұлар өздерін жояды. Сөйтіп мына біздің арамызда тек дұрыс мына қазақтығымызды сақтайтын ата дәстүріне жан ашайтын соларымыз ғана қалады. Біз күрт өзімізді өзіміз қырамыз осылай. Осыған біз келіп тірелдік. Бұл енді 7 жылдың ішінде қазақ халқында тіптен араб елі сияқты арақ деген ұмытатын елге айналамыз. Арақ ішкендер болатын ба, соны жазалайтын елге айналамыз. Мінекей біз соған келе жатырмыз. Бұл 7 жылды енді тыржаңаш жүретін қыздарымыз, бұлардың бәрі ертең бұл көшеде қазіргі тыржаңаш жүрген қыздар осылар көлеңкесін өсірді. Жоқ, мен тыржаңаш жүрген жоқпын дейді. Мен шалвар алдым. Иә, шалвар. Осылардың бәрі ертең азап көреді. Бұлардың бәрі, көбісі осылардың бәрі біреу бала туа алмайды, біреу ауру бала туады, біреу бала туғанның өзінде сол баласының ана тағдыры ауысады. Осындай көп біз азапқа түскен, өзімізді өзіміз азаптайтын халық боламыз. Және бұны біз түсінетініміз, мынаның себебі неден? Қазақ қай сүтті қызын береді деген сияқты, ана біздің келін қыз кезінде мына шалбар киіп еді, сонан болды деп. Мына менің бір немерем құдағайдың қыздың шешесінің кесірінен жеті айда туды. Біз келікті етегін ұзарттық, орамал салып қойдық, бірақ жеңін анаудайдың күміс білезік таппар жаппай жүр, сөйтіп жүріп бөлек шықты, сөйтіп жүріп те оның қана келінің шешесі айтты, не мынау істеп жүрген, шашың не анау ұзады, қи шашың деп бірінші шашын қидырды, онан ана бір ұл ауырды, барып ауруханаға түсті, аузынан көбі қалып, сөйтіп жүріп те етегін қысқартып тастап еді. Екі қабат сүйген алтыда жеті айында туды. Сол кезде мен атын Нұрасыл қылып соған өлең жазған, ертең өсесің балам, қаламды осымен ізім саған бердім, сол кезде екі айымды қайда ұрлаттың деп шешеңнен сұрарсың деп. Бұл аз сөз емес, осындай жағдай қазақ қасында болып жатыр қазір. Енді біз мына қияметті ұғыну үшін бірақ бізге ақыл керек. Біз ақылсыз қазір бәрі осындай мас, біз түсінбейміз қазіргі жағдайда. Осы ақылды Құдай береді тек қана. Ол не? Ол ғылымнан келеді. Ал енді бұның кәрі қыспақ басталды, әр отбасында да қаншама отбасы ойран болып жатыр, қаншама балдар өмірге келмей жатыр, қаншама мынау тұрған қыздарымыздағы негізі әрбір әйел затында 21 белгі болады жатырында. 21 жұлдыз деген сол ғой, 3-3-тен 7-7 перестен қатарынан 3 ғым. Әрбір біздің қазақтың әрбір қыздары, әйелдері кейін 10-15 балаған туға деген мүмкіндігі болған. Солардың бәрін қазір сол бесіктерін далаға тастап жатыр, шалбарымен бәрін жоғалтып алды, аяқтары арамданып жатыр. 80% қазір қыздарымыздың сүттері арам. Төсбездерге айтқан, бұлардың бәрі ертең айналып келгенде осы қасіретті соның өзінің ата-аналары көреді. Оның қасіретті сол келін болып барған өзіміз көреміз. Өзіңді осыған біз келдік ағайындар. Білмеймін енді бұны қалай қорытындысын, қалай өзі халық ойланып шешеді
деген менде қазір соны шешетіндей бізде үлкендік болмай жатыр да. Осының арамыздан шығып, атойлақ шығып, мына қазақтың арасындағы мына елді осындай бұл жоңғар соғысынан да үлкен зұлмат болып жатыр қазір. Бұл бұдың кезіндегі мына ашықтан қырылғандан да зұлмат болды. Өйткені ашықтан қырылған кезде ол тән өлді, олар өмірге қайттан келді. Олар жан былған жоқ. Қаншада аш жүрде етегін ашқан жоқ. Кәзінде ары сатқан жоқ. Қазір кезде ары сатып біз хайуанданып, қыздарымыздан қарасын негірлігі тиіп, қара нәсілге айналып, біз ең төменгі бұл қазақтың жалпы бүкіл адамзаттың тарихында, қазақтың тарихында болмаған төменгі деңгейге түсірдік. Түстік мінекей. Сол түсуге себепші болған тек қана бұл ел білуші емес, сол ел білуін тәрбиелеп шыққан мына білімді қауым, мына өзіміз, мына үлкендеріміз. Әрқайсысының өздерінің отбасыларыңа, балдарыңа, тағдырларыңа үңіліп қарап көріңдер. Бірақ оны қарап көру үшін әуелі ал өзіңде мына жүректің айнасы болу керек та. Сол иман дейді оны. Сенде иман болу үшін егер де жалаңбас жүрген адамда онда иман болмайды. Ол ғана адамның өзінің мына сенім тұрғысында ғана ол өзіне мына оқыған білгенімен да, бірақ ол жаны оның өспегеннен кейін, жеті жанының алтауы қапаста тұрғаннан кейін абай айтқан атамыздың күшік асырап ит еттің ол балтырынды қалыпты деп, ол ит мінезді болады. Яғни ит мінезді оның жаны, онда иман болмайды, итке иман бермейді Алла Тағала. Ал енді ол саған үшін иман, Алла Тағаладан иман беру үшін сен ұжданды болуың керек. Ұжданды болу үшін сен маңдай көзің ашық болу керек. Осы мінекей бұның бәрін біз қазір жазып жатырмыз, бұны үйретіп жатырмыз. Құдайға шүкір, біздің тобымыз көбейіп келе жатыр мінекей. Бірақ біз өте біз кеш келе жатырмыз, өте азбыз, біздің мүмкіндігіміз жоқ. Сонымен қазір мынау болып жатқан қияметтік жағдайлардың біз қазір осы зікір арқылы сыртқы елге хабарламатымыз, оның бәрі рас болады. Ертең мынау жаңбыр жауады, тоқтамастан сөйтіп мына тазартады. Әсіресе мына қара нәсілдерге опты епті алып тастады деп қара нәсілдерге айналып кеткен мына Шымкент жағында үш жерде жаңбыр қатты жауады. Біздің мына батысымыз мен шығысымызда қатты жел тұрады, үнемі жылтырып жұрттың мазасы кетеді. Мына солтүстікте қазір біз қыс ерте түседі. Өйстіп осылай біз мына өзіміздің қуатымызды шашып қара қуатқа айналдырған сайын Алла Тағала бізге осылай қысай береді, қысай береді. Теңге құнсызданады мінекей. Сонымен бірге осы досымыз бізден тыйылмайтын болсақ, біздің теңгеміз құнсызданады. Оны қандай елбасшы келгенмен де, мейлі әбдәзіп әкелгенде, бәрі сен ақшаң құнсыз болғаннан кейін сенің өміріңнің әл ауқатың төмендей береді. Бір. Сонымен бірге халқың арасында түрлі мынандай келеңсіз оқиғалар бастады. Біздің әйелдеріміз қазір осындай арсыздықтан тәйт деген болмағаннан кейін қазір ана жүрген жалаңаш жүрген қыздар осылай арсыздық, зинақорлық сонымен бірге тағы қауіп келді. Қазақ халқында көгілдірлер көбейеді. Головойлар. Мына головойлар қазіргі анау балтырын ашып жүрген еркектер, шорты киіп жүрген осылардың бәрі қазір көгілдір қанға айналып жатыр мінекей. Олар өздері болмаған ұрпақтары ертең көгілдірге айналады. Осыны түсініп жатқанда жалаңбас жалаңаш жүріп еркектер қазір шортымен шығып кетті ғой. Осы мінекей ең қауіпті жағдай осы көгілдірлер сонан пайда болады. Табан жерден азыраған қазір қазақтығын жоғалған осы бастан болмасаңдар ертең кеш болады деп ескертіп жатыр. Сондықтан ағайындар ертең сен қандай мейіл бай бола берсең басқалау ғой. Ертең балам көгілдір болып, қызың осындай сондай жағдайға жеткен кезде, сол кезде бұл өмірден тіптен жылап өтесің. Бұл өмірден қазақтан айырыласың. Тегіңнен, түріңнен айырылғаннан кейін бұл жерде сені Алла Тағала ертең анау негір ғып оята ма, Қытай ғып оята ма, ол Құдайдың қолында. Сондықтан ештен кеш жақты ойланайық ағайын.